Евразия Даму Банк Алматыдағы жылу электр станцияларын жаңғыртуды қаржыландыруға ниетті. Банк Максиуде Евразия Конгресінде Самұрық Энерго және АЛС компаниялармен осындай келісімге қол қойды. Жылу электр станциялары қайта құрылымдау арқылы көмірден газға көшірілмек. Мамандардың айтуынша қаладағы 3 станция электр станциясын жаңғырту Алматы мен Алматы облысында ауаға шығарылатын заңды қалдықтарды жыл сайын 50 тоннадан 6 тоннаға дейін азайтуға мүмкіндік береді. Евразия Даму Банк сондай-ақ Қазақстанда жаңғыртылатын энергияны дамытуға Ресейдің мемлекеттік даму бірлестігінен 1,282 миллиард рубль алуға келіскен. Речь идет о строительстве новой парогазовой установки. Жоба бойынша қуаты 450 мегаватт болатын жаңа булгаз қондырғысы орнатылады. Ол маневрлік режимде жұмыс істеп, Қазақстанда жаңғыртылатын энергия көздерін дамытуға мүмкіндік береді. Алматы қазір 7 миллиард киловатт сағат тұтынып, станциялар 5 миллиард киловатт сағат өндіреді. Жаңғырту осы қаладағы барлық жылу электр станцияларындағы электр энергиясын өндіруді 81%-ке арттырады.